12 жасқа толған балаларға арналған. Амангелді Үдербайұлы Иманов, халық батыры, қазақ халқының 1916 жылғы ұлт-азаттық көтерілісін ұйымдастырушылардың бірі. Кенесары Қасымовтың үзеңгі серігі Иман батыр Дулатұлының немересі. Екі оттың ортасында тұрмыз. Бір жағынан бай, екінші жағынан патша. Аңыршағымыз айналғанша бай патшаны мойнымызға мінгізіп, ит өлімінде өлеміз бе? Жоқ, бас көтереміз бе? Бас көтереміз! Еркіндік деген ер азаматтар еріңдер менің соңымнан. Жойысы ханшер патша. Атта! Амангелді батырдың ұйымдастырушылық және қолбасшылық таланты 1916 жылғы Ресей императорының маусым айындағы жарлығына наразылық ретінде Торғай даласында бұрқ еткен ұлт-азаттық көтеріліс барысында айқын көрінді. 2-3 ай ішінде елеулі күшке айналған көтерілісшілер Қаракөлде бас қосып Әбдіғаппар Жанбосынды хан Амангелдінің көтеріліс қолбасшысы сардар етіп сайлады. Әбдіғаппар мен Амангелдінің ұйымдастырушылық іс-әрекеті нәтижесінде көтеріліс саяси сипат алды және әскери ұйымдық жағынан нығайып, оған қатысушы сарбаздар қатары 50 мың адамға жетті. Амангелді Имановтың өзіне тоқталатын болсақ, жалпы 1916 жылғы Торғай өңірінде көтерілісті айтатын болсақ, Амангелді Имановпен қатар Әбдіғаппар Жанбосынов деген азаматты атамай кеткеніміз болмайды. Өйткені Торғай халқы ең алғашқы осы Әбдіғаппар Жанбосыновты хан көтерген. Ал Амангелдіні Әбдіғаппардың сардарбегі етіп тағайындаған Торғайдағы қазақтар. Амангелді Иманов жалпы қара дүрсін батыр емес. Ол кәдімгі ұлт-азаттық қозғалысының тарихын, дәстүрін меңгерген және қолбасшылық дәрежесіне даярлығы бар азамат болатын. 1916 жылы тамыз 42 айларының аралығында Амангелді Иманов басқарған партизан отряды жазалаушы отрядқа қарсы бірнеше сәтті ұрыстар жүргізді. 1916 жылы 21 қазанда 4000-ға жуық көтерілісшілер Татар көлінің маңында қазақ жүздігімен және Торғай уезінің бастығының полиция отрядымен ұрыс жүргізді. Бұл көтерілісшілер мен жазалаушылар арасында ең ірі шайқастың бірі болатын. Жерсіз бізге күн жоқ. Естеріңде болсын. Жерге ие бола біліңдер. Өйткені ол өз жерің. Ел дуаған ешкімнің де таласы жоқ. Амангелді Имановтың бір әскери әдісінің бір жақсы жері ол бірден қамалды басып алу жөндегі ойынан қайтып, яғни оны кейінгі партизан соғысын алмастыруды ұйғарды. Себебі бірден ол кездегі орыстың мықты қаруланған зеңбіректі мылтықты қаруына қарсы тұру мүмкін емес екендігін түсініп, және халықты қырып алмау жолының айла тәсілін ойлап, осылайша партизан соғыс қоласты. 1916 жылы 25 қазанда Амангелді Иманов басқарған 15 мыңға жуық көтерілісшілер Торғай қаласын қоршау алды. Торғай және Ырғыз уездігі жағдай көз төмендеді. Торғаймен байланыс үзілді. Торғай тегіс қоршалды. Қарашаның алғашқы жартысында Торғай уездігі көтеріліс бүкіл халықтық сипат алды. 6 қараша күні көтерілісшілер шабуылды бастап, қаланың жартысын басып алды. Бірақ та зеңбірекпен атқылаған соң шегінуге мәжбүр болды. Бұл көтерілістің негізгі ошақтары осы Торғай өңірі мен Жетісу облысында қатты көтерілістер болды. Негізгі ошақтары осы екеуі болды. Осы Торғай өңірінде көтерілісті Амангелді Иманов бастап шықты. Яғни бұл Амангелді Имановтың осы жарлыққа қатысты өзінің айналасындағы сол кездегі халықтардың, кедей-кепшіктердің ой мұң-мұқтажын тыңдап, соларды қолдап, көтерілісті өзі бастап шығын себебінде үлкен көтеріліске айналып кетті. Яғни сол 16 жылы Торғай өңірінде осы өңірдегі болыстардың халыққа істеген озбырлығы, олардың сол кездегі қазақ халқындағы метрке деген тіркеудің жоқтығы кесірінен байманаптардың, болыстардың өздерінің балаларын жасырып, кедей-кепшіктердің жастарына қарамай, үлкен кісіне қарамай, соғысқа, сол тылға аттандыруына қарсы наразылықтың негізгі себептерінде осылай жалғасты.
яғни бұл көтерілістің соншалықты дегені Амангелді имамовтың айналасында сол кездер 20 мыңнан аса кедей-кепшіктер сол кездегі күйзелген халықтар жиналды. Қарашаның аяғына қарай көтерілістің негізгі тобы Торғайдан шегініп Батпаққараға шоғырлануға мәжбүр болды. Патша әскери бас штабының бұйрығы бойынша Қазан әскери аймақтың майдан шегінен алынған бірнеше әскери бөлімдерден генерал Леврентов экспедициялық корпусын жасақтап көтеріліс ауданына жіберілді. Ұлт-азаттық көтеріліске қатысқаны үшін 3000 адам жауапқа тартылып, оның 201-і өлім жазасына, ал 162-сі каторгаға айдалды. Соған қарамастан айбалдымен құсмылтық және басқа да қарулармен қаруланған көтерілісшілер жазалаушылардың негізгі күшін қыспаққа алып, Торғайда айналасынан 100 шақырым радиуспен қоршап алды. 22-23 ақпанда Доғал Үрпек жазығында көтерілісшілер жазалаушыларға қарсы соңғы рет ұрыс салды. 27 ақпанда жазалаушылар отряд Торғай қаласына қарай шегініп, Доғал Үрпек Батпаққараға мекенін көтерілісшілер қолына тастап шықты. Жылы 8 наурыздан бастап уақытша үкіметтің Амангелді Имамовпен оның сарбаздары жөндегі істі тоқтату қаулысына қарамастан жергілікті үкімет өкілдерімен Амангелдіні тұтқындауды талап етті. 1917 жылдесінде билер соты Амангелді Имамовты 10 жылға Сібірге айдауға кесті. Амангелді Имамов өзінің саяси жолындағы большевиктік үкіметтің негізгі осы қағидаларына, негізгі заңдықтарына, негізгі империялық мемлекеттік саясатына қолдау көрсетіп, солардың негізіне жығылды. Яғни, Совет үкіметі 18-ші жылы осы Торғай өңірінде орнаған кезде, Торғай қаласында орнаған кезде, Амангелді Иманов сол кездегі Торғай өңірінің әскери комиссариаты болып тағайындалды. Міне, ал осы кезде жалғыз Совет үкіметінің мемлекетінің орнауымен емес, большевикті ол кезде біздің қазақ арасында алашорда мемлекеті де орнады. Яғни осы алашордашылар мен Амангелді Имамовтың ортасында да бір тарихи жазбаларда, деректерде келтірілетіндей түсініксіз жағдайлар орын алады. Осыған байланысты Амангелді Имамов 1920 жылы, 19 жылы наурыз айларында сол жаулардың өзінің қаскөйлерінің қолынан қаза табады. 1916 жылы ұлт-азаттық көтеріліс тарихымызда халқымыздың бастан өткен ең ауыр тарихи ақтаңғарлық оқиғалардың бірі болды. Көтеріліс барысында әсіресе қазақтың саны Қазақ өлкесінде 446 мыңға, Орта Азияда 121 мыңға, Астрахан губерниясында 51 мыңға, Ресей империясында 617 мыңға азайып кетті. Алға, жолдастар! Жагор да жетті. Жагор. Жагор, аман келді. Қайран досым, амансың ба, бауырым? Жагор, ат отырғышы мені. Отырасың әлі, біраз демал. Тыңстай тұр. Отряд! Санымдар! Енді на аман келді және оның дүние танымында үлкен бір дау бар. Амангелдінің өліміне себепкерді алаш қайраткерлерінің ішінен іздейді. Енді осыған тоқталып көрейік. Амангелді Иманов мынау кеңестік билік орнаған кезде Торғай өңірінің әскери комиссары болды. Ал Әліби Жангелдин төтенше жағдайдағы комиссар болып тағайындалды. Кеңес билігі Торғайға орнаған кезде Алаш Орда үкіметтерімен қалшак әскерлерімен соғыс жүргізді. Яғни Қазақстанды ұрыс алаңына айландырды кеңес үкіметі. Енді бұл жерде әртүрлі пікір айтады. Амангелдіні өлтірген Міржақып дейді, Ахмет Байтұрсынұлына жапқыс келеді. Бұл кешегі кеңестік үкіметтің бір құйтырғы саясатының әрекеті болуы мүмкін деп ойлаймын. Амангелдінің есімі тарихта алтын әріппен жазылары сөзсіз. Себебі ұлтқа рухты, әскери шеберлікті үлгеткен тұлғаның тұғыры тарихта жоғары болары хақ.
И 10 января – знаменательная дата для военнослужащих Национальной гвардии, отмечает Рустем Сайдуов, заместитель командира воинской части 5513. Ведь история Национальной гвардии неразрывно связана с историей нашей страны. Президента Республики Казахстан 10 января 1992 года были созданы внутренние войска. Одними из первых после обретения независимости республики. В 2014 году внутренние войска Министерства внутренних дел Республики Казахстан были преобразованы в Национальную гвардию 21 апреля 2014 года указом президента Республики Казахстан. На сегодняшний день Национальная гвардия является славной преемницей традиции внутренних войск. Воинские части Национальной гвардии дислоцируются во всех городах и областных центрах нашей страны. Воинская часть 5513 Национальной гвардии Республики Казахстан входит в региональное командование «Оңтүстік», дислоцируется в областном центре Жамбылской области. Данная воинская часть была образована 25 февраля 1992 года. В этом году ей исполняется 31 год. Этой воинской частью командовали на сегодняшний день известные офицеры, среди них есть и генералы. Воинская часть выполняет задачи по охране осужденных лиц и лиц, содержащихся под стражей в трех учреждениях уголовно-исполнительной системы города Тараз. Также участвует совместно с органами внутренних дел в охране общественного порядка на улицах города. Офицерских кадров не только нашей воинской части, но и Национальной гвардии в целом составляют офицеры, выпускники Академии Национальной гвардии, нашей кузницы кадров, которая находится в городе Петропавловск. 90% офицеров всей Национальной гвардии составляют выпускники данного учебного заведения. В данной воинской части проходит срочную воинскую службу военнослужащие, призванные из всех регионов нашей республики. На данном этапе у них сейчас проходит учебный пункт, где личный состав молодого пополнения готовится к выполнению задач после принятия присяги. 10 января 2023 года Национальной гвардии исполнилось 31 год со дня образования. Разрешите поздравить всех генералов, офицеров, военнослужащих Национальной гвардии с этим знаменательным днем, пожелать крепкого здоровья, мирного неба над головой и успехов в нашей нелегкой службе. День Национальной гвардии Казахстана – это профессиональный праздник военнослужащих в республике. Первые гвардейцы появились в стране 16 марта 1992 года. Именно в эту дату была создана Республиканская гвардия страны. Это самостоятельное образование в структуре вооруженных сил Казахстана. Соответствующий приказ подписал первый президент страны. Также в этом году была учреждена эмблема рассматриваемого вида войск. Министерство обороны утвердило, что гвардейцы должны нести пост у вечных огней на территории страны. Также они охраняют важнейшие государственные объекты. Были утверждены требования, по которым военнослужащий может стать гвардейцем. В 2014 году первый президент страны своим указом от 21 апреля преобразовал внутренние войска МВД в Национальную гвардию Республики Казахстан, входящую в единую систему органов внутренних дел республики. 10 января 2015 года вышел закон о Национальной гвардии, определивший и закрепивший ей правовой статус. Таким образом, дата 10 января снова для Национальной гвардии Казахстана стала знаковой. Национальная гвардия Казахстана была создана на основе подразделения внутренних войск МВД СССР, дислоцировавшихся на территории Казахской ССР. Военная доктрина Республики Казахстан гласит, что Национальная гвардия – оперативно-профессиональное подразделение, пребывающее в постоянной боевой готовности для пресечения любых внутренних конфликтов, в том числе с применением оружия и боеприпасов. Располагается штаб-квартира Национальной гвардии в столице страны, городе Астана. Национальная гвардия имеет свои знаки отличия, символ, флаг, а также установленные законом элементы на форме военных. Солдаты носят лампасы, шнуры, карды, а командиры краповую окантовку на погонах, парадная форма дополняется крапом и вышивкой вокруг звезд. Символ Национальной гвардии – лучи солнца над парящим в воздухе орлом. Посередине лучей изображен всадник, держащий в руках знамя. Флаг – прямоугольное полотно голубого цвета с расположенным по центру символом. На данный момент у нас прибыли молодые солдаты. То есть сейчас у нас проходит учебный пункт. В учебном пункте мы их обучаем к воинской службе. То есть у них сейчас на данный момент проходит адаптация к воинской службе. А цели для себя оставлю. Конечно, мечта есть у меня стать генералом, дать свой воинский долг к защите родины.
Республики Казахстан. Также я призываю всех молодых подростков к воинской службе. В течение одного года солдаты, которые несут здесь службу, они получают устойчивый характер. То есть бывают те моменты, где для солдат тяжело, но они закаливают себя. Неся службу в войск части 5513, смотря на других офицеров, то есть командование части, управление части, управление батальона, дает такую небольшую мотивацию, чтобы стать таким же человеком, как они. Национальную гвардию недаром называют визитной карточкой страны. Помимо обеспечения безопасности главы государства и высших органов власти, участие в церемониальных ритуалах они несут почетный караул у эталонов государственного флага и герба, охраняют особо важные объекты, а в случае чрезвычайного положения призваны участвовать в мероприятиях, установленных соответствующим законом. Все это предопределяет и повышенные требования к военнослужащим. Одного желания и физического здоровья для службы здесь мало, поэтому кандидатов в Национальную гвардию начинают отбирать задолго до начала призыва. Отсев идет жесткий. У военнослужащих почетного караула 4 вида обмундирования, одежда на все случаи жизни. Дизайнерам пришлось немало потрудиться, чтобы создать форму, в которой без излишеств присутствуют национальные элементы. Для особо торжественных случаев форма цвета морской волны. Офицеры на таких мероприятиях в белых кителях. Есть еще и общевойсковая, парадная, повседневная и полевая формы. Традиции, огромный опыт и принципы той структуры были бережно сохранены ветеранами внутренних войск и приумножены в дальнейшем с учетом специфики уже независимого Казахстана. Перед бойцами Национальной гвардии стоит широкий спектр задач, от выполнения которых зависит благополучие и спокойная жизнь граждан, гарантии соблюдения законности на всей территории страны, защита прав и свобод граждан от посягательств преступных элементов. Я родился в Алматинской области. В данный момент мне 22 года. Служу, получается, с 15 декабря 2022 года. С момента прибытия на воинские части у меня все очень хорошо. В очередь служить в армии – это очень хорошо, потому что ты будешь в хорошем физическом форме, и у тебя будет очень хорошая дисциплина. К задачам Национальной гвардии относятся обеспечение безопасности государственных объектов, специальных грузов, охрана общественного порядка, обеспечение безопасности проведения массовых и государственных мероприятий, охрана учреждений уголовно-исполнительной системы, конвоирование осужденных и лиц, содержащихся под стражей, пресечение внутренних вооруженных конфликтов. Подразделение Национальной гвардии привлекается к проведению контртеррористических операций, ликвидации последствий стихийных бедствий и катастроф техногенного характера. В условиях военного времени войска Национальной гвардии выполняют боевые задачи совместно с вооруженными силами страны. Этот перечень лишь частично отражает всю широту задач и ответственности, лежащих на плечах командования и военнослужащих подразделений Национальной гвардии. В 18 лет я был призван в город Кокштау 24 декабря того года. Учился в колледже в Кокштау на сельхозобслуживание, технику. Как бы в дальнейшем хочу работать контрактником, по контракту пойти. Все военнослужащие Национальной гвардии готовы неукоснительно выполнять свои обязанности и служить на благо Родине. Преданность своей Родине, гордость за службу в одном из лучших подразделений казахстанской армии, примеры мужества и героизма. Военнослужащие Нацгвардии обеспечат общественный порядок, борются с правонарушителями и приходят на помощь людям, оказавшимся в чрезвычайной ситуации. Шелдин хайпас, аутас, шелдин.